Атырау облысында қуаты полиэтилен зауыты ашылады. Өндіріске қытайлық Синопек компаниясы серіктес болады. Кәсіпорынның зауыт құрылысын 2024 жылдың екінші жартысында бастауға ниетті. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевпен кездескен Синопек директорлар кеңесінің төрағасы Ма Юншен айтты. Қазақстан бұған дейін бұл салада мұндай ауқымды жобаны жүзеге асырмаған, оның жалпы құны 7,7 миллиард долларға жетеді. Сондай-ақ кездесу барысында мұнай-газ химиясы мен энергетика саласындағы бірлескен инвестициялық жобалар талқыланды. Ма Юншен Атырау мұнай өңдеу зауытының базасында терефталь қышқылы мен полиэтилен терефталат өндірісі кешенін салуды да жоспарлап жатқанын жеткізді. Біз мамыр айында Сиянь қаласында осы полиэтилен шығаратын зауыттың құрылысы туралы меморандум қол қойған болатынбыз. 4-5 айдың ішінде біз Синопек компаниясымен бірлесіп тиісті келіссөздер жүргізіп, олар енді осы полиэтилен жобасына нақты кіретін болады. Жұмыстың нәтижесінде Қазмұнайгаз 40%, Синопек 30%, сонымен қатар ресейлік Сибур 30% ұстайтын болады.